Қайырлы күн. Бүгінгі бейне сабақ тақырыбы видео сабақ түсіруге арналған бағдарламалар мен жұмыс. Біз бұндайда екі бағдарламаны қарастырамыз: OBS Studio және де Bandicam'ды. Біз бағдарламасы бұл экран бетін қалаған минутта түсіруге мүмкіндік береді, шектеу жоқ. Ал Bandicam'да бұнда шектеу бар, яғни ақылысын алғаннан кейін бұл шектеуді ала аламыз, яғни 15 минуттық шектеу. Енді осы бағдарламаларды көшіріп орнатып көрейік. Ол үшін браузерді ашамыз. Браузердің іздеу жолағына скачать Bandicam деп жазамыз. Жазылғаннан кейін іздеуде бізде бірінші тұрған сайт болады. Соны ашамыз. Бізде осындай терезе ашылады. Осы жерде төменгі жағында бізде көрсетілген скачать деп. Соны басамыз және біздің астыңғы жақта загрузка басталып кетеді. Енді осы көшірілген бағдарламаны орнату үшін браузердің үстіңгі жағында орналасқан үш нүктеліге барып, загрузкиді таңдаймыз. Ол жердегі Bandicam'ды тінтуірдің көмегімен екі рет шертіп ашамыз. Ашылғаннан бізде осындай окно шығады, яғни орнатуға, орыс тілінде орнатуға окей батырмасын басамыз. Әрі қарай далее батырмасын басамыз. Условияны қабылдау, принимаю дейміз. Әрі қарай установкамыз басталады. Установить деген кнопканы басқаннан кейін Bandicam'ды іске қосқаннан кейін алдымызда осындай экран пайда болады. Бұл экранның үстіңгі жағында монитор белгісі тұр, яғни негізгі түсірілетін аймақты белгілеп алуымыз керек. Біз полный экранды таңдап аламыз. Одан кейінгі жақта бізде негізгі домой кнопкасы. Бұнда бастапқы біздің түсірген видеоларымыз тұрады. Ең бірінші видео үстінде тұрады, яғни дәл моментте түсірген қазіргі сәттегі видеомыз үстінде тұр. Қызыл кнопканы көріп тұрған шығарсыздар, стоп таңбасында тұрған. Бұл кнопка біздің жаңағы видеоны бастайтын, түсіруді экранды және тоқтататын болып табылады. Әрі қарай настройкаларына кірейік. Бірінші жерде бізде основной, яғни бұл жерде біз видеоны қай папкаға сақтаймыз, соны жұмыс жасаймыз, яғни үш нүктеліге барамыз. Мына жерде сақталу керек жерді нұсқаймыз. Менде бұл онлайн оқу дегенде тұр. Ол жерде папканы белгілеп аламын. Орынды белгілеп алғаннан кейін выбор папки дегенді басамыз. Менде онлайн оқу белгіледім және выбор папканы бастым. Келесі жерде біз видеолардың атауларын беріп алсақ болады. Өйткені жазылып жатқан кезде шатасып кетпейтіндей ол шумышканың оң жағын басамыз. Одан кейін перемену деген таңдаймыз. Мысалы 213 1. Ол үшін қызыл батырмамызды басып аламыз тұрған. Уже біздің видеомыз түсіруді бастады. Керекті слайдымызды ашып аламыз. Бірден слайд шоуға қойып түсіре берсек те болады. Біткеннен кейін қайттан Bandicam'ымызды ашамыз, қызыл батырманы басамыз. Видеомыз түсіріліп бітті.